доста изужаемия, как им сказать, парамас. Бзи иск вагон, иск поезд. Рано, как им сказать, астамуаран, тангла, сигас. В общем, жичарм, да, жители шпитки. Поезд на сигас, жичарм. Короче, біз түкте алған жоқ сөйткен күнінде, как всегда, біз семейде қонақта болдық. Сол үшін бізге Шынардың алып бергені. Как всегда, бізге жолымызға Шынар дайындап қойады, біз жүреміз өзіміз қаңғып. Еще бар. Айминал. Таңғы сегізде қарын ашылды. На өзіміздікі лапшаға салу керек. Короче, біз лапшалаған жоқпыз. Лапшаға салу керек. Болды ғой ол жоқ біздікі. Ол жай ғана атыста. Ал мына жерде, короче, мен берген тамағының жартысын тастап кеттім, өткенбіз Аминекен жолын бітіре алмаймыз. Сол үшін мына жерде бізге чайға печенье, конфет, так на торт Наполеон. И на жерде қазы, ет, картошка, в общем, шиконти бізге дайындап қойған тамақтары. Нағыз қарын ашты деп тұрған. Біздің поездағы влогымыз басталды. Бізбен бірге болыңдар, қыздар. Ескі вагон, Алматы, Новосибирск. Үстіде Амина мен жасты қыз, ол бірақ мамасы мен кетіп қалды. И бір жас бала. Жаңа семейден уже кетіп жатырмыз. Мұнда келдім. Амина екеуміз ұйқыдан тұрды. Таңертең 8-де мінгенбіз. Сағат уже 1 болды. Мен ертерек тұрдым. Амина енді. Қазір мен лапша жеймін, ет пен чай ішемін. Андай кофе алдым, пойызда 250 теңге. Лапша 600 теңге. Так что пойызда түкте алмаңдар, қыздар. Пойызда бәрі қымбат. Лапша 30 теңге болды. 600 теңге. Мынау 250 теңге. 30 теңге да емес па? Жоқ, қайда. Иә. Прикинь, басқа кофе 300 теңге. Погода уже бұзылған, күн салқынданың іші де салқын, иә? Ал қазір тамақ ішеміз. Мына жерде кісі жоқ, үстінде көрші қыз бар. Амина мен жасты, может, біз біраздан кейін танысатын шығар. Иә? Чай не хочешь, да? Менде еще қазы бар, ет бар. Давай жейік, иә? На жерде қазы, ет, картошка. Камина кипятокқа кетті. Аминада барни и сок. Амина кипятокқа кетті. На жерде енді шайдан шешу. На жерде енді бүт қаламыз. Погода суық. Корня малышка, чей сок тоже. Пока что сеть стала. Обстал. Купе. Байкана. Қайда құртар білмейді. Еще ойлап қойады, не алзамы өтті. Жатырмыз.
көрші қызбен чай ішіп алдық. Аты Әсем екен. Ақшасы көп көрші. Дәшірәк істеп едім, бірақ вообще өсіп кеткен ана қызбен сөйлесеміз деп тұрмын. Соны жеген жоқпын, тастадым. Ет, картошка и кофе ішіп отырмыз. Әші күшті, терезінен ашып қойдық салқа. Нағыз шипсы жеп жатыр, шипсы. Ішіп пісіп тұр ғой енді. Анаңыз қалта апайына. Ақтоғайдан тоқтадық. Әлина бірдеңке алып жатыр. Сондай айналасын ба, мына жақта тұрған Грейпфрут ала бер. Әлина, не алдың? 1500 теңгеге бір макси чай мен кішкентай чечіп алды. Еще біздің вагон ең соңындағы. Астаян магазиннен алыс жерде тұрамыз, білем. Әмін екеміз таз ауада тұрмыз. Үйде Абдыраш ауырып қалды. В общем, Кәусар жылап жатыр. Жол бойы жылап келді. В общем, қаңғып білем. Кетші. Екеу үйде жылап жатыр. Сағынып, еще ауырып Абдыраш. Нағыз настроением көтеріп келеді, бірақ мен жылап-жылап алдым. Қазір уже нормально. Кәжесіне тапсырды. Короче, тойға барған жүйкемнен шығып отырмын. Мынандай Ақтоғайда тұрмыз. Болды. Осымен қаңғу жабылды. Ата үш айда біз страшно қаңғып кеттік. Үйге де қарамай, балаларға да қарамай, ұрысты кетті. Сағат кешкі 8. Сотка вообще заряд талмайды. Әсем мен Әмина бір-бірімен танысып алды. Бір-бірімен күндіз үндемей жүреді. Қай екеу сөйлесіп кетті. Нормально болды. Күшін көп бөлем бағаны жауында ұлап. Мә, лакпен сасы тұратсындар ол. Әлі қойшы. Алды, біз Алматыға келдік. Бізді күтіп алды. Қала алмай жүрміз алды. Амина, ұйқысы ашылмаған. Жұғынбағанбыз. Қойсын бәрін жауып ұстады. Қошым келді, қыздар Алматыға ұрайын.